Гежуба Шиелі цемент зауыты өндіріс көлемін ұлғайтты. Үздік цемент шығарушы компаниялардың тізіміне енген отандық өндіріс сапаға баса мән беріп отыр. Себебі әлемдік нарықта бәсекеге қабілеттілік өте маңызды. Зауыттың бүгінгі тыныс-тіршілігі мен қуаты туралы Азамат Әуесханның бейне материалында. Өндіріс орны толығымен автоматтандырылған. Зауыт тоқтаусыз жұмыс істеп тұр. Цемент шығару процесі бірнеше күрделі кезеңінен тұрады. Мамандар мұнда 12 сағаттан 4 ауысым бойынша еңбекке жұмылдырылған. 200-ден астам жұмысшының дені аудан жастары. Олардың барлығы Қытайда біліктілігін арттырып келген. Орташа жалақы шамамен 230 мың теңге. Шел ауданының тұрғынымын. Осы Гежуба цемент зауытында 2018-ден бері оператор қызметін атқарамын. Ұн тоқтау цех бөлімінде оператормын. 2018 жылы ең бірінші осы шелде оқытты бірінші, 5 ай осы жақта оқыдық. Одан кейін майда біз Қытайға апарып оқытты. Бұл жақта 5 ай оқып келдік. Октябрьдің 18-іне біз осы жаққа бірінші жұмыс жылып кірдік бұл жаққа маман ретінде. Содан бері қазір жұмыс істеп келатырмыз. Осы жерден нанымызды жеп келатырмыз. Отандық өндіріс ошағында жыл басынан бері 500 мың тонна цемент шығарылған. Соның 180 мың тоннасы Өзбекстанға экспортталыпты. Жедел басқару орталығында шикізаттың зауытқа келгенінен бастап дайын өнімнің шыққанына дейінгі процесті бақылауға болады. Бүкіл зауыт аумағында 100-ден аса камера қойылған. Мұнда отырған операторлар осы бүкіл процесті өз бақылауына алынған. Барлығы сандық жүйеде жұмыс істейді. Операторлар егер қандай да бір ақау тапқан болса, тиісті жерге хабарлайды. Аудан экономикасының қозғаушы күші саналатын бұл өндіріс орны әлеуметтік салаға да жіті көңіл бөледі. Пандемияға байланысты былтыр оқушылардың кедергісіз онлайн білім алуы үшін 150 планшетті сыйға тартыпты. Ал көршілес Сүңкер ауылына 2,5 шақырымды құрайтын арық жүргізіп берген. Аудан тұрғындарына әлеуметтік бағытта көмек беріп жатырмыз. Оқушыларға 150 планшет алып бердік. Көршілес Төңкеріс ауылына ыза суды кетіру үшін ұзындығы 2,5 шақырым болатын арық салу жұмысын бітірдік. Наурыз мейрамында 70 отбасын азық-түлікпен қамтыдық. Ораза кезінде 23 әлеуметтік аз қамтылған отбасыға ет алып бердік. Сонымен қатар аудандағы тұрғын үй құрылысының жұмыстарына цементті төмен бағада ұсынып отырмыз. Тампонажды цемент. Құрылыс, мұнай және газ сондай-ақ уран өндірісінде кең қолданысқа ие. Сондықтан Қазақстан-Қытай бірлескен кәсіпорнының өңірді экономикасына қосып отырған үлесі зор. Азамат Әуесхан, Нұржан Мұзарап, Шенқанат Махамбетов, Қызылорда телеарнасы, Шиелі ауданынан.